Бір күні диқан атысқа бірнеше түп гүл әкеліп отырғызды. Құнарлы жерге отырғызылған гүлдер күннен күнге тамыр жайып гүлдеп өсе берді. Гүлдер бәрінде сүйетін, мөп-мөлдір суды да, тап-таза ауаны да, күннің нұрын да, айналаға еркелей құмарлана қарайтын. Бір күні: Сен көп ақсақтама, әлі өмірге келгенге өкінетін боласың. деген шіңкілдек дауысқа жалт қараса, дәл төменде бір шөп басын қылтитып тұр екен. Гүлдердің көңілі ортайып, ештеңе де алған жоқ. Бірте-бірте солып, сарғайып бара жатты. Амалсыз жанындағы өзінен бір шама үлкендігі бар гүлге басын сүйеді. Жабырқаман да сабыр ет, адамдар оны арам шөп дейді. Одан әлі құтыламыз. Жамандардың өмірі қашан да қысқа. Жақсы сөз жарым ырыс дегендей, гүлдердің көңілі біраз көтеріліп қалды. Әлгі гүлдің айтқаны рас болып шықты. Ертесіне диқан келді де арам шөпті жұлып тастады. Гүлдер қайтадан құлпырып өсе бастады. Алайда көп нәрсені ұқты. Өмірде жақсылар да, жамандар да бар екенін білді.